2020 жылы бастау жобасы бойынша облыстың 938 тұрғыны оқытылды. Оның ішінде 382 кәсіпкер өз бизнесін ашып кеңейтті. Облыста бағдарлама аясында 408 жаңа жұмыс орны құрылды. Еңбек бағдарламасы аясында жұмыс істейтін бастау бизнес жобасы кәсіпкерлікті қолдауға және шағын несие беруді дамытуға бағытталған. Бірнеше жыл ішінде өзінің тиімділігін дәлелдеді. Жобаның арқасында ауылдардың жұмыссыз тұрғындары өз ісін ашуға, алысын бастаған кәсіпкерлер оны кеңейтуге мүмкіндік алды. Олар жаңа жұмыс орындарын ашты. 2020 жылы 65% ауыл шаруашылық бағытында және қалған 35% ауыл шаруашылық емес, яғни қызмет көрсету, сауда және тағы басқа салаларында өткізілді. Бұл пандемияға және қабылданған карантиндік шектеулерге байланысты оқыту тек онлайн режимінде жүргізіледі. Қысқа мерзім ішінде қашықтан оқыту платформасы құрылды. Айта кеткен жөн, гранттық қаржыландыруды өткен жылдардың 1424 түрлегі пайдаланды. Грант ала алмаған адамдар жеңілдетілген кредит ала алады. 6% бойынша кредит. Биыл бағдарлама аясында 1000 адамды оқыту жоспарланған. Бизнестің қыр-сырын үйрету курстары наурыз, сәуір айларында басталады және онлайн форматта өткізілмек. Айгерім Султанова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.